Армысыздар, эфирде көкше түрінде хабары, және бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, тарихшы, ғалым Берік Абдығали. Берік аға, қош келдіңіз. Алаш әскері туралы аздыкемді деректер жарияланып жатыр. Десе де бұл тақырып әлі де зерттеуді қажет етеді. Өзіңіз Ресейдің архивтерінен бір сыпыра деректер жинап жариялаған едіңіз. Осы еңбектердің құндылығы жайында айта отырсаңыз. Алаш орда үкіметі құрылған қазір барша қазақ бәрі біледі, Құдайға шүкір. Дегенмен де оның осы өңірлердегі істеген біздің басшылары, жұмыстары туралы ақпарат өте аз. Соның ең үлкен осы бір тақырыптың бірі, бірақ әлі ашылмай келе жатқан, ол Алаштың әскері туралы. Бұл енді бізде енді өкінішке орай құжаттардың жоқтығынан көп ғалымдар айналысып жүрген жоқ. Осы бастайды, бірақ құжаттар өте аз, сондықтан осы құжаттарды түгендеп жинау үшін арнайы өзім сол Ресейде архивтерде, біздің осы жерде өңірлердегі архивтерде біраз құжаттарды жинап, кітап қылып шығардым. Соның негізгі осы біздің қазіргі осы Ақмола облысының өңіріндегі әскери отрядтың болған деректер кездестірдік. Ол мынау Көкшетаудың өзінде қазақ дивизионы болды, 80 адам, екі офицер, офицер дегенде көбінесе орыстың офицерлері. Ол кезде қазақ пен казактар бірігіп, казактар инструктор ретінде шақырылды. Көбінесе қазақша білетін казактар. Сосын Петропавловскіде де сондай әскер бар деген деректер ғана кездеседі. Бірақ оның құрылымы, қалай құрылы құжат өкінші құрай таппадым. Қазіргі мұны Нұрсұлтан бойынша, Ақмола бойынша дерек тіпті аз кездестірмеді. Өйткені бұл жерде көбінесе қызылдардың ықпалы күшті болды. Сәкен Сейфуллин өзінің достарымен, әріптестерімен осы жерде қызыл жағы мықты болды. Осы Ақмоланың өзінде әрине жаңағы Нұралин деген белсенділер болды, бірақ әскер құруға әскер болды деген кездестірмедік. Ынта жоспары туралы айтылады. Тіпті омбыдан арнайы капитан шені бар Абылай ханып Миғадатша келеді, құрғылары келеді. Нұралинді өз естелігінде айтып кетеді, осы келді орыстар әскер құрамыз деп, бірақ оларды халық көбінесе қолдамады дегенге келтіреді. Енді офицерлер дегенде жаңа казактардың офицерлері ғой. Ал бірақ осы Атбасар өңірінде керісінше ол туралы құжаттар кездеседі. Өйткені ең бірінші бізде Алаш милициясы құрылған 17-ші жылдан. Со Алаш милициясын құруда осы Атбасардың документтері жалпы омбы архивінде де кездесті, және орталық мемлекеттік архивте, Москвада тарих архивінде. Ол жерде Атбасарда алғашқы сайлау кезінде 17-ші жылғы осы Алаш милициясын құрып, оған орынбасар, жалпы уездік милиция құрылады, соның орынбасары болып, сол жердің бір белсенділері қатысады, қазақтың. Олар қазақ комитеті құрады, Сейілбек Жанайдаров бастаған. Оның орынбасары Әлен Жылқайдаров, Әлмағамбет Жылқайдаров, Ахмет Баржақсин дегендер қосылады. Ахмет Баржақсин, бұлар енді бүгінгі күні олар бәрі Ұлытаудан, бірақ ол кезде бәрі Атбасар уезінен Атбасарға қарайды. Сол Атбасарда белсенді болған осы Ахмет Баржақсин деген, ол кейін омбыда тұрды, қазақ кітаптар шығарды, этнографиялық. Бірақ сол 30 жылдары қайтыс болды. Сейілбек Жанайдаров деген кісі, ол Санкт-Петербургтен жоғарғы оқу орнын бітіріп, университетін заң мамандығын келіп, Атбасарда қызмет етіп жүрген. Ол Мұстафа Шоқайлармен бірге оқыған, сол Алаш комитетін басқарады. Әлен Жылқайдаров деген сол жерде аудармашы болып істейді. Осы үшеуінің осы милиция құрып, Алаш милициясын. Кейін азамат соғысы басталған кезде қызылдар келіп, сол кезде бұлар сол алғашқы Алаштың әскерінде солар құрады. Бірақ командирі болып, осы жерде орыстармен олар келіссөз жүргізеді, казактармен. Казактар енді бізде 16 жылы қазақ пен казактың арасы кішкене біраз енді қарама-қайшылық болды ғой. Казактар былай 16 жылға соғысқа бармаймыз деген біздің азаматтарды құдалауға кірісті, бірақ дәл осы соғыста олар бірікті. Сондықтан Атбасардағы атақты Беловтардың отбасы бар, әулеті бар, купец. Тағы бір отбасы, сол ағайындылар Белов
әскери биологтар. Соның бір жаңағы інісі Колчактың атақты биолог генералы болды, соның ағасы Атбасарда Исаул қызметіне отставкада жүрген кезінен соған казактар жиналып, соны командир қылып сайлайды. Дивизион дегенде, ол дивизион ол сол 80 адамға жуық Атбасарда алаш әскері құрылады. Басшысы болып орыстан, казактан жаңағы Белов, өйткені қазақтан офицерлер болмады. Үйрететін, қалай соғысу керек, сондықтан сол казактардан шақырылды. Бірақ оның қатарында белсенді болған ол жаңа Ахмет Баржақсин жаңа айтып кеткен, сосын Жангазин, Кәрім Жангазин деген азамат болды. Оның енді ұрпақтары қазір бар, ол ерте олдан бәрі кейін атылып кетті 37-ші жылы. Бірақ оның ұрпақтары маған шықты, қазір қаяқта тұратынын білмеймін. Сосын Аңсағаев деген болды. Оның да ұрпақтары да маған шықты, олар кезінде Аңсағаев осы қудалау бастағанда Қырғызияға қашып кеткен екен. Қазір Қырғызиядан келіп тұр ұрпақтары. Бірақ тарихын білмейді ары қарай. Олар мені қазір мен өткенде хабарласты, бір немерелері қызы Атырауда тұрады екен. Мені бәрі жан жаққа совет үкіметтік большевиктің қудалауына шыққан ғой. Сербек Жанайдаров атылып, ол өз қазасымен қайтып ұрпағы қалған жоқ. Әлін жаңағы Жылқайдаров, оның қалай қаза болғанын білмейміз, бірақ ұрпақтары бар екен. Ұрпақтары кішкене тарихын білмейді аталарының. Ахмет Баржақсин ұрпақ қалмаған, Жангазиннен ұрпақ қалған, бірақ оларды қазір қайда жүргенін білмейміз, бірақ хабарласты. Жалпы айтайын деген, өкінішке орай осылардың есімдерін ешкім білмейді бізде. Атбасардың өзінде білмейді. Жалпы мына Көкшетау, Ақмола деген, соның есімдерін елге қайтару керек. Дұрыс айтасыз, енді осы қазақ тарихындағы ақтаңдақ беттерді ашу керек, иә. Бұл туралы мемлекет басшысының да тапсырмасы бар. Жаңа Қазақстан тарихы туралы 7 томдық академиялық еңбек жарық көрсін деп жатыр. Ал енді осы Алаш қозғалысының қатысушыларына келсек, олардың есімдерін ұлықтауға, олардың есімдерін жариялауға не кедергі болып жатыр? Жалпы ғалымдармен сұхбат барысында олар айтып жатады, енді осы архив деректеріне кейде біз қол жеткізе алмай жатамыз дейді. Мемлекет тарапынан сондай қолдау болса дейді. Сондай қолдау бар ма? Көп нәрсе ашық. Енді бізде архив жабық дейді. Иә, жабықтар да бар, бірақ ашығы да бар, сонда дұрыс жеттемейміз. Мысалы, мына Көкшетаудың өзіндегі архивінде біраз деректерді табуға болады. 17-ші жылдан бері қарай. Ну енді Петропавлда архив өте үлкен, омбы негізгі омбыды. Бірақ мына Көкшетау туралы мен өкінішке қарай кездеспедім. Оны бір ол кейбір құжаттар мына 17 жылдан бері қарай өңірлерде сақталған, секретный дегенде бұл көбінесе мына ОГПУ, ЧК архивтері ғой, олардың көбісі де былай енді іздеген адам табады. Бізде өкінішке қарай соны іздеп жүрген мамандар болмай жатыр. Мысалы, Атбасардың өзінен мен кездескен документтерін ешқандай шектеу болған жоқ. Бәрі ашық. Атбасар бойынша. Көкшетау бойынша мен кездестірмедім. Мен арнайы қарап отырдым. Көкшетау бойынша алаш бөлімі құрылды деген дерек бар. Басшылар қатысқандардың деген фамилиясы кездеседі. Е, мен қазір арнайы айналыспағасын есімде жоқ. Петропавл бойынша да сондай. Білсін. Ақмола бойынша вот тіпті сирек кездеседі. Оны жан Нұралин деген кісі ғана жиі айтылады, болды. Көбінесе мен Атбасардыкілер белсенді болды. Сол белсенді болғасын жаңағы архивте кездеседі құжаттар әр жерден. Естеліктерден кездеседі. Сондықтан бүгінгі күні архив жабық деп ол ғалымға кедергі емес, іздеген адам табады. Соны іздейтін ғалымдар болса, өңірлерден әсіресе. Өйткені, мысалы, Алматы, Астанада ғалымдар көптеген мәселелермен айналысады да, өңірдегі, мысалы, дәл осы Көкшетаудағы Алаш Орда бөлімі туралы жазса, енді әрине біздің ағаларымыздың естеліктері бір үлкен кісілер жазып кеткен, әртүрлі өлкетанушылардың осы естігенін, білгенін Көкшетауда. Петропавлскіде сондай кітаптарын оқыдым, қазір естерімде жоқ қайсы. Естеліктерден әзірден құралған материал. Енді соны ғылыми тұрғыда іздейтін өкінішке орай мамандар жоқ. Архив жабық емес, архив ашығы біразы бар. Кірем дегенге жол ашық. Мен өз тәжірибемді айтамын. Ол мен депутат ретінде емес, мен жай маман ретінде оны жаздым. Мен жұмыссыз жүріп осы еңбегімді жаздым. Бүгінгі күні арнайы қазір мемлекеттік комиссия құрылды президенттің
тапсырмасымен осы бүкіл реабилитация жасау. Бізде бүгінгі күні егерде Атбасардың өзін қарасақ, олардың көбісінің есімдерін әлі ел білмейді. Мен мысалы музейге барып қайта жазғызайық деп, мен ол жердегі мен әріптестеріміз аттарын жазғызып жатыр. Дегенмен де оның есімдерін қазір елге қайтаруға жоспар жасап жатырмын. Көшенің атын берік. Міне Қазақ комитетінің, Алаш комитетінің төрағасы, бірінші төрағасы Сейілбек Жанайдар. Оны ешкім білмейді. Одан кейін оның орынбасары болған, одан кейін ол Омскіге қызметке ауысып кеткесін, Алаш ордасының Әлен Жылқайдаров деген тағайындалды. Онда көбісі білмейді. Ахмет Баржақсинді естіген, ол өйткені Азамат соғысынан кейін омбыда тұрып, жаңа мың бір мақал деген кітап шығарған қазақтың, өте көп қазақтың құнды заттарын жинап, омбы музейіне өткізген. Қазір омбы музейіне барсаңыз, Ақмола облысынан, сол Атбасардан көп деген экспонат, артефакттар бар. Осы бір азаматтар барып өткізген. Тегін ба, ақшалай ма, білмеймін, өткізген, өте қызықты заттар бар. Мысалға, онда бір зерттеуге болады. Сол сияқты жаңағы тұлғалардың есімдері атын, соларды ақтау керек. Олар туралы жазу керек, бірақ жазғанда мен ұрпақтарыңыз дедім. Ең бірінші ұрпақтар ғой, іздейтін, атын шығаратын, өкінішке орай ұрпағына қудаланғаннан бәр жаққа қашқанда әлі сол естерін жия алмай жатыр. Өйткені өмір бойы қашып жүрген, өмір бойы қызыл биліктің жауы ретінде оларды айыптағаннан кейін елге қайтпаған. Көкшетауда да жаңағы Петропавловскіде сол алаштың ұрпақтары көбінесе мынау қашқаннан фамилияларын өзгерткен, балаларын айтпаған ештеңе, ұрпақтарын айтпаған, солар қазір жүр бір жерде ұрпақтары. Бірақ оны біз білмейміз, олар да білмейді. Аталарының осындай болған, алаштың не болған, қалса ұрпақтары, күйеуіне тіпті ұрпақ қалған жоқ. Ол үлкен қасірет қазақтың тарихындағы. Осы міне дәл біздің Ақмола өңіріндегі тарихы да сондай. Ол архив жабық деп айтуға, ол мамандар айтуы мүмкін жаңағы, сонымен шұғылданғысы келіп жүрген, бірақ ол белгілі нәрсені көшесін беріп, мектептің атын беріп атсақ, оған оның ішінен кері жоқ. Құдайға шүкір бар документтер. Тұрлыбаевқа Көкшетаудың ортасынан көше бар ма жоқ па білмеймін, но қоюға ол әбден лайықты. Сейілбек Жанайдаровтың Атбасардың ортақ көшесін беруге болады. Ол бүкіл Атбасар уезі деген өгерді облыс. Атбасар уезі, Ақмола уезі, Көкшетау уезі, Петропавловск уезі, омбы уезі. Осылардың бәрі осы Ақмола облысын құрды. Мысалы кезінде әрқайсының өзінің төрағалары болды алашордан. Оны ешкім білмейді бізде, өкінішке орай. Сол қарапайым Әлихан Мұқановты білеміз, жарайды, Міржақып Ахмет Байтұрсыновты білеміз, Мағжанды білеміз, қалғандарын білмейміз ғой. Мен Ақмола облысының белсенділерін біз білмейміз. Соны іздеу керек, айту керек. Оған архивте бар материал бар, бар. Оның соның есімдерін ұлықтауға сол материал жетеді. Тек жұмыс бастау керек дейсіз. Иә, ол жігер жергілікті жерде азаматтар көтерсе, мәслихатта істеп жатқан, акиматта берейік деген ел қауым оған тек қолдау көрсетеміз. Атбасар болсын, Көкшетау болсын. Берік аға, биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл. Тәуелсіздік дегенде 1986 жылғы желтоқсан оқиғасын еске алмай кетпей болмас. Осы желтоқсан оқиғасы туралы 10 томдық энциклопедиялық жинақтар жарық көрді. Сол жобаға өзіңіз жетекшілік еткен екенсіз. Біраз еңбектер, зерттеулер жасалды. Десе де әлі де бұл бағытта жұмыстар жасау керек деп ойлайсыз ба? Қандай ақтыңдықтар әлі де ашылды, қажет етеді? Желтоқсан бойынша енді біраз құжаттар, енді бізде енді бәрі бір құпия ештеңе жоқ, бәрі біраз ашылған. Іздеймін дегенге де ол құжаттар бар. Мәселе қазір ол архив жабық дегенде емес, архив ашық, алатын адам документін алады. Соны ол желтоқсан, ол бізге үлкен сондай бір патриотизмдік акттың бір символы. Біз оны әрқашан насихаттауымыз керек. Сол қатысқан азаматтарды әрқашан құрметтеуіміз керек. Олар да лайық жаңағы көше атын беруге, басқа да құрмет көрсетуге өте лайық. Сондықтан біз ол арқылы тәрбиелік маңызды ғой бізге оның. Мысалы желтоқсанға қатысқандар әрбір ауылда жүрсе, қалада міндетті түрде оларға құрмет көрсету керек. Ең бастысы оның тәрбиелік мәнісі, маңызды біз үшін. Ұлттың намысын қорғаған азаматтар, қыз жігіттеріміз бәрі бірігіп сол жерде, мысалға еліміздің намысын қорғаған
Олар қашан бәрімізге жастарға үлгі болу керек. Солардың бәрі аттары белгілі қазір. Кім қайда тұрып жатқанда белгілі, әрбір өңірлерде бар. Соны тастарын, аттарын тасқа ойып жазып қойып, оларға құрмет көрсету керек. Ең бастысы сол. Қазір ол жерде бір үлкен құпия іздейді біреулер. Ана жол көп ашық бәрі. 90% шығар енді ашық. Ана личный делдарын бар көрім десеңіз, ол да ашық. Мен енді білмеймін, 10% білмеймін не жабы ол жерде. Ана аша-ашылан бәрі құжаттар ашылан. Ол жерде бір үлкен зерттеу керек жоқ. Оны онымен тек біз мақтануымыз керек, оны біз насихаттауымыз керек, оларға құрмет көрсетуіміз керек. Олар ешқашан ұмытылмау керек олардың ерлігі. Ол сол жағынан, ол саяси жағынан бізге ең бастысы. Бағасы берілді. Олар біздің қайсар батырларымыз. Арасынан Қайрат Рүскілбек халық қаһарманы болды. Әрине басқа да бауырларымыз сол жердегі халық қаһарманына лайықты. Оларға да құрмет уақытында берілер, көрсетілер. Ең бастысы мына әрбір ауылда қазір бар болса соларға жүрген жерімізде соларға алғысымызды айтып құрмет көрсетуіміз керек. Біздің парызымыз осы қазір. Енді тарихшылар бұл бағытта еңбектеніп жатыр. Яғни біздің тарихымыздағы ақтаңдақ беттерді ашу бағытында. Жалпы осы бүгінгі тарихшылардың осы бағыттағы жұмысына қандай баға берер едіңіз? Бізде тарихшылар өкінішке орай әлі бір үлкен бір белсенді деп айта алмаймын. Бізде мынау өлкетанушылар өте жақсы еңбек етіп жатыр. Әр өңірде туған жердің тарихына байланысты аңыздарын жинап, жаңағындай тіпті алаш болсын, басқа болсын көптеген тарихтарды жиып жатыр. Мысалы Ақмола облысы бойынша бір өте бір үлкен тақырып, онда мен кейін айтармын Ақмолаға барып мамандарды. Бізде мынау 20-шы жылдар үлкен крестьяндардың шаруашылықтарының көтерілісі болған. Қазір әр ауылда жүрсеңіз, Ақсу жолда мына жерде қызылдан адамдар өлген деген қызылдардың тізімі тұр. 20-шы жылғы көтеріліс. Бұл 20-шы жылғы көтеріліс, 20-21-шы жылғы көтеріліс, осы Ақмоласы Ақмола мынау Макинге зенді, бәр жерде көтеріліс болды, бәр жерде халық наразы болды большевиктердің, коммунистердің билігіне. Продразверстка жүріп жатты, малдарын алып қойды, сонда халық көтерілді қайтардан. Негізгі бастап жүрген жаңағы крестьяндар дейміз енді, орыстар, казактар бәрі. Қырғын білесің ғой, Көкшетаудың өзін басып алған олар. Оны көп бізді айтпайды, Көкшетау, Петропавлск, бүкіл ауылдарға дейін, Кажедуб деген қатты бір атақты оны банды деп енді оқыдық қой бәрін, банды деп. Бірақ соның ішінде қазақтар да болды. Қазақтар да болды. Қызылдарға қарсылық көрсетілген 20-21 жылғы. Соның ішіндегі мынау банданы қуған Хамит киносын бәрі көрген, оны жазған Хамит Токин. Ол өмірде шын болған оқиға. Хамит Токин, ол алаш әскерінің бұрынғы вахмистрі, прапорщигі бұрын. Ол қызылдар жаққа шыққасын Украинаға кетеді. Украинада Батька Махномен соғысып, реабилитация. Содан кейін оны ақтайды да, сөйтіп Ақмола облысына келеді де, ол жерде милицияда жұмыс істейді. Сол милиция болғанда сол қарақшыларға қарсы күрестерде ол соғысады. Мынау банданы қуған Хамит сюжеті ол осы Ақмола облысында болған. Мысалы біз оны білмейміз, құдірет деген адам болды ма, болмады ма, бірақ Хамит Токин ол нақты саяси тұлға, өзі Жаңарқадан, қазір Қарағанды облысы, бірақ осы Ақмола осы жерде қызмет етті. Ол оқиға осы Ақмола облысында болған. Ол тарих Сәкен Сейфуллиннің жазған жаңағы шағынған әңгімесінен. Бірақ оның өмірде болғаны дәлелденген Хамит Токиннің. Енді құдіренің бар ма, немесе қай атақпен соғысқан, оны ары қарай зерттеу керек. Қазір Сәкен Сейфуллин жоқ, ал мына жерде қазақ жаңағындай көтерілістері болды. Бұл 20-21 жылғы болып жатқан оқиға жаңағы Хамит Токин, банданы қуған Хамит киносының сюжеті 20-21 жылғы. Көбісі орыстар неге кетті бәрі? Қарқаралға барып, жолда естеліктен Қарқаралға соғып, бүкіл қызылдарды өлтіріп, ары қарай Аягөзге кетіп, көбісі Қытайға кетіп қалды. Орыстар шегініп, сол жақта ақтарға қосылды. Дутов, Бакич деген әскерлеріне қосылғаны қолды қосылды. Қазақтар қайда кетті? Олар да сол жаққа еріп кетуі мүмкін. Ол туралы дерек жоқ. Орыстар туралы дерек бар, осы жерден кетіп, атақты Қарқаралыда қазіргі қызылдар, ақтар бандылары келе жатыр дейді, жиналыс болып жатыр. Белгілі ол жерде қырғын оқиға болған. Сосын жиналыс созылып кетті. Жарайды деген ғой, енді мән бермейді. Бір банды келе жатыр. Совет үкіметі құрылды 20-шы жыл.
бәрі тұныш, бірақ ана жақтан бір банды келе жатыр деген. Олар жарайды деп жиналасын жүргізе береді. Тағы да бір екі сағатта қызылда ақтар келіп қалатты, кіретті бәрі қырып салады. Қызылдарды. Содан, сонда деректе қарасын, ана милицияны да қойып үлгірмін ғой, қатты жиналасқа беріліп кеткен. Оларына Ботағарадан өтіп бара жатқанда айтқан уже сводка келді, банда кішкене ол Көкшетаудан кетіп бара жатыр олар. Қаржы дуып, отрядтары Қытайға кетіп бара жатыр. Сонда Қарқаралыға кіргенде ешкім дайын емес, өйткені бәрі жиналыста отыр. Естісе де жиналыста отырған, сол ол тарихта белгілі. Ол жердің бәрін қыратын қырып, ары қарай Аягөзге кетіп, Аягөзден Қытайға кеткен. Ол Көкшетаудың орыстары, қазақтары. Сонда арасында қазақтар бар. Осындай ақтаңдықтар өте көп. Соны зерттемейді ешкім өкінішке орай. Білмеймін, тарихшылар былай или біздің біліктілігіміз аз, мен өзім кәсіби тарихшы болғасын, оны өз сынды өзіме де айтам, или немесе бізде қызығушылық жоқ, немесе білмеймін, өкінішке орай айта алмаймын. Біздің өлкетанушыларға рахмет, тіл мамандарына, әдебиетшілерге рахмет, олар көп зерттеулер жасап жатыр. Бірақ кәсіби тарихшылар өкінішке орай еңбектері өте сирек, аз. Көбісі тарихшылар сабақ берумен қолдары босамай жүр. Сабақ, сабақ, университетте, мектепте айлығымыз аз, өкінішке орай сонымен күн көріс деп ойлаймын. Бәсе басқа енді неге тарихшылар осымен айналыспайтын, оған мен жауап бере алмаймын өкінішке орай. Біздің Көкшетау университеті алдағы оқу жылынан бастап, осы биылғы 2021-2022 оқу жылынан бастап ғылыми тарих деген бакалавриат ашпақшы екен. Тамаша, бірақ оған тарихшы дегенде ол құр диплом жеткіліксіз, ол бір мотивация керек, қызығушылық. Ол тарихшы, ол мамандығы сондай, ол ертең архивке барса да, немесе археологиялық барып қаланы қазып атса, ол үшін жұмыс емес, ол оны рахаттанып жұмыс, ол бір ләззат алады одан. Археолог болсын, этнограф болсын, және археография, археологиялық жұмыстар. Ол өте қызығып барған адам әрқашанда бір ақиқатқа жетуге өз ынтасымен алса көп еңбектер туындайды. Мысалы, мына біздің қазір Көкшетауда музейде енді біраз еңбектеніп жүр мамандар. Бірақ енді оларға сондай білмеймін, көмек керек. Көмек керек, архивтерден командировкаға шығып тұру керек. Олар тек Көкшетауда отырып, Көкшетаудың тарихын жаза алмайды ешқашан олар. Міндетті түрде омбыға бару керек, Москваға бару, Санкт-Петербург, Қазан, Алматы шығып тұрмаса, қаладан шықпайды, еңбек қалай жазады енді. Ол міндетті түрде шығу, оған қаражат беру керек. Оған облыс әкімдігі, мәдениет басқармасы қаражат беру керек. Олар сол командировка шығып тұр. Бізде архив 2025 деген жақсы бағдарлама басталған үкіметтің сол елбасының қолдауымен. Бірақ өкінішке қарай қазір пандемияға байланысты былдыр тоқтатып қалды, енді әлі сол жүрмей жатыр. Ертең жүріп жатса, облыстық архив бар, мына мамандары Көкшетауда біраз өңірлерге шығады деген жоспарымыз бар. Мысалы, Көкшетаудың архиві омбыға барып біраз құжаттарын өзіне әкеле алады. Өйткені кезінде омбы білесіз Ақмола облысының орталығы, немесе Алматыда арнайы қорлар бар, Ақмола облысы деген бәрі қор. Соның бәрін зерттеп, ашылмаған құжаттар әлі көп, бәрі ашық. Құпия деген ол бар енді, бірақ көп нәрсе, ашық нәрселерді біз зерттей алмайтын өкінішке орай. Жақсы аға, осы қастерлі тәуелсіздігімізге биыл 30 жыл, осы орайда сіздің құттықтауыңыз. Бұл енді еліміздің тәуелсіздігі әрине үлкен мейрам бәріміз үшін, бүкіл қазақ үшін, еліміз үшін, Қазақстан азаматтары үшін. Өкінішке орай қазір пандемияға байланысты дұрыстап аталып өтілмейтін шығар, дегенмен де президентіміз айтқанда ең бастысы бұл үлкен бір той өткізу емес, әркім өз еңбегімен атап өтсе. Тәуелсіздік деген қанша қасиетті ұғым екені бізге, бізге азаттық бергені. Осы біздің әсіресе осы өңірдегі мына Көкшетау болсын, Ақмола болсын, біздің алаш арыстарының арманы орындалды. Біз азат елміз қазір, біз тәуелсіз елміз. Осы тәуелсіздікке қаншалықты біз лайықтымыз, солардың қаншалықты біз осы еліміздің гүлдеуіне қаншалықты біз еңбек етіп жатырмыз. Соны әрқашан ойлап біліп, осы тәуелсіздігімізді қадірлей білейік. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, еліміз, ұлтымыздың намысы таптатпайтындай жаңа ұрпақ осы өсе берсін. Көрші елдерде, соның ішінде Ресейде жиі кеше тағы да айтып жатыр, мына біздің жерлеріміз Қазақстанға кетіп қалды деп.
ондай сөздер әлі айтыла береді. Осы ондайдаға біз жауап берілатын ұрпақ өсу керек. Өзіміздің жерімізді қорғайтын ұрпақ өсу керек. Сондықтан тағы да айтам, мерекелеріңіз құтты болсын, тәуелсіңіз баянды болсын. Берік Абдығалиұлы, уақыт тауып келгеніңізге көптен көп рахмет. Еңбегіңіз табысы да жемісті болсын деп тілейміз. Қымбатты көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде жүздескенше.